Kalalık akımşilikte koronavirüsün ikinci tolkınına dayındık jumstarı pısıqtaldı. Mäslihat kaçısı Besenbek Akжалықовтың төрі ағалығымен өткен отырысқа шахарымыздағы барлық медициналық мекемелердің жетекшілері қатысты. Бүгінгі таңда семейде эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Дегенмен сақтық шараларын естен шығармаған жөн. Басқосуда инфекция өрши қалған жағдайда барлық ауруханалар мен медицина қызметкерлері дайын болуы тиіс екен айтылды. Коронавирус белең алғалы бері Семейде осы індетке шалдыққан 1753 науқас тіркелген. Оның ішінде 1203 адамда аурудың клиникалық белгілері анықталса, 550 адам вирустың симптомсыз түрімен ауырған. Қазір қаламызда эпидемиологиялық ахуал тұрақталды. Соған қарамастан дайындық жұмыстарын күшейту маңызды. Семей қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің орынбасары Нұржан Ноғайбаев коронавирустың бірінші толқында салада көп олқылықтар байқалғанын атап өтті. Сондай-ақ ол мәселенің алдын алу бойынша бір қатар ұсыныстарын жеткізді. Хабар көлемінде 200 төсек барлық талаптарға сай типтік жұқпалы аурухана салу. Соны ойластыру керек. Инфекциялық және полиция стационарының ашылуын санэпидемиологиялық басқармасымен бізге келісіп жүргіздік. Инфекциялық полиция стационарлардың бәрінде жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Барлық медициналық мекемелердің тұрғындарға тұмауға қарсы егу қазір жоспарлауда. Соны тағы да қолға алсек деген жоспарға ұсыныстарымыз. Басқосуда айтылғандай, ауруханалардың қажетті медициналық құрылғылармен қамтамасыз етілуін және оларда тиісті дәрі-дәрмек қорының болуын қатаң түрде қадағалау қажет. Сонымен қатар маман тапшылығын шешу кезек күттірмейтін мәселе. Коронавирустың бірінші толқында бар ауыртпашылық індеттің алдыңғы шебінде болған медицина қызметкерлеріне түскені белгілі. Бұл мәселені жүйелі түрде тез арада шешу қажет, дейді басқосуға қатысушылар. Специалистер, которые были в красной зоне, індеттің алғы шебінде жүрген дәрігерлердің демалуға уақыты болмады. Соған қарамай науқастарға қажетті медициналық көмек көрсетті. Сондықтан кадр дайындауды қолға алу керек. Реаниматологтар жетіспеді. Реанимация жұмысы ойдағыдай жүргізілмеді. Өйткені оларды бір ауруханадан екіншісіне жіберіп отырды. Уақыт өткізбей ең алдымен мына кадрларды дайындау керек. Олар реаниматологтар, пульмонологтар, инфекционистер және рентгенологтар. Осы мамандардың жетіспеушілігі қатты сезілді. Пандемияның қызған кезінде қаладағы медициналық мекемелердің базасында провизорлар ашылып, шаһарымызбен қоса өңірлерден келген науқастарға да қызмет көрсетілді. Осыған байланысты қосымша орындар қарастыру көзделіп отыр. Індет өрши қалған жағдайда барлық ауруханалар сақадай сай болуы тиіс екені айтылды. Медицина мекемелерінің жетекшілері дәрігерлерді жан-жақты қолдау қажет екенін алға тартты. Бүгінгі көтерілген мәселелер бойынша қолымызда жазбаша есеп бар. Осыны қорыта келе тиісті органға жіберетін боламыз. Бұл мәселелер жақын арада шешіледі деген үміттеміз. Қаржыландыру қолдау бойынша ұсыныстарыңыз ескеріледі. Қазір ПЦР лабораторияда ең өзекті мәселе болып отыр. Қаламыздағы мемлекеттік стандарт пен Митрадағы зертханалар тұрғындарды қамтуға жеткіліксіз. Бейсенбек Ақжалов ПТР лаборатория мәселесін әр аурухананың базасында ашу арқылы шешу қажет екендігіне тоқталды. Сондай-ақ ол жиында көтерілген мәселелердің барлығын атқарушы органға жеткізетіндігін және оны өз бақылауында ұстайтынын айтты. Бердібек Қарымбай, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.